Осыдан 13 жыл бұрын бұл топ этно-фолк бағытының қарқынты дамуына себепші болып, еліміздің орындаушылары мен шығармашылық топтарының арасында көшбасшы атанған еді. Олардың орындауындағы қазақ музыкасы әлемнің үздік алаңдары мен театрларының сахнасынан естілуде. Студиямыздың бүгінгі қонақтары Тұран тобы. Жігіттер, студиямызға қош келдіңіздер. Қош көрдік, қош көрдік. Тұран тобын заманауи қазақ музыкасының бренді десек болады. Сіздердің жылдан жылға жобаларыңыздың, ізбасар шәкірттеріңіздің және тыңдармандарыңыздың саны артып келеді. Серік, осы жеткізілген, қол жеткізілген жетістіктермен шектелмей, табыстан масаймай, арғарай дамудың құпиясы неде? Ол ең біріншіден менің ойымша музыкаға деген махаббатты жоғалтпау, басқа нәрселерге құштар болмау, құмарлық сезімін жою деген нәрселерден туындайтын сияқты. Себебі біз музыкант ретінде өзіміздің жасап жатқан ісімізге шынайылықпен қарауымыз керек әркез. Бұл өсімнің бір белгісі ретінде. Және де біз басынан бастап, жаңа құрылғаннан бастап алдымызға мақсаттың бірі, бұл жаңағы сіз айтып кеткендей ізбасарларды тәрбиелеу және өз-өзімізге бәсекелестікті құру болатын. Соған да біз қазіргі таңда жеткізіп отырмыз, себебі бәсекелестіктің өзі бізді тоқтамауға жетелейтін дүние. Жақсы. Жаңалық естідім. Тұран тобы өзінің 4-ші альбомын жазуға кірісіпті. Ержігіт, оған қандай композициялар кірмек? Біз қазіргі таңда осы 4-ші альбомымызға ақырындап кірісіп жатырмыз. Енді бұл 1-ші альбомымызға шолу жасасақ, ең бірінші мынау топтың алғашқы құрылып, жаңа қызуғандылық пен неше түрлі ырғақта жаңағыдай керемет дүниелер шықты деп ойлаймыз. Екінші күй табақта бұл енді батырлық жанрда барлық шығарма десек те болады осы тақырыпқа арналған. Үшінші альбомымыз енді бұл философиялық тұрғыда қарастырылған шығармалар. Енді 4-ші альбомымызды біз енді әлемдік жаңағы деңгейде тек қана осы мынау тек Қазақстан емес, бүкіл әлемнің адамдары, тыңдармандары тыңдайтындай етіп бір ерекше қылып шығаратын ойымыз бар, бірақ әрине айтуға болмайды. Ал сол жаңа альбомға шамамен неше шығарма енгізілмек? 12 болуы мүмкін, 11-12 шығарма. 2020 жылдың жазында әлемнің 20 елінің музыканттары арасында сіздер жаһандық челлендж бастадыңыздар. Бұл жобаның негізгі идеясы қандай? Жалпы 2020 жылы карантин басталғалы бері енді біз COVID Home концерт деген хэштег ойлап тауып, 20-дан астам мемлекеттегі музыканттармен қосылып үлкен бір коллаборация жасағанбыз. Челлендж. Ол челленджге Өзбекстан, Италия, Қытай, Монголия, Қырғызстан, Өзбекстан, тағы да басқа көп деген біздің кәсіби деңгейдегі музыканттар бірігіп, қолдап, соны біз көрермендер назарына Instagram, Facebook желілері арқылы таныстырдық, көрсеттік. Және де бұл әрине басқа мемлекеттермен бірігу, бір болайық, музыка ортақ тіл деген бір сондай мақсатта. Жақсы пікір де болды енді. Жоғарғы мынау министрлік тарапынан да өте жақсы пікірлер болды. Серік, осы челлендж қандай нәтиже берді? Ең біріншіден әртүрлі халықтар арасындағы ынтымақтастық, достық сезімді нығайтты. Ең біріншіден. Екіншіден жаңағы қазақтың аспаптарының басқа аспаптармен қосылған кездегі үндестігінің соншалықты әдемі үйлесімде екендігі кәдімгідей тәжірибелі түрде көрсетілді. Себебі бізге Италиядан да жаза бастады, жаңағы Қытайдан да, бүкіл Америкадан да жаза бастады. Қазақтың аспаптары не деген әуезді, Италияның әйгілі пианистімен қосылған кезде де қандай керемет дүниелер шығарып атыстар деген сияқты. Бұл тек бір мақсаты ғана. Екінші нәтижесі берген, бұл жағы ешқандай қашықтыққа қарамастан осындай кереметті импровизациялар, шедеврлер туғызған сіздерге үлкен алғысымыз шексіз деп барлығы сөйтіп жылы лебіздерін білдіріп жатты. Сол нәтижесі оң болды, себебі мұндай қиын қыстау кезінде кәдімгідей бүкіл әлем үшін өте керемет музыкалық қолдау болды. Серік, мен білуімше, сіздер Түркияның телеарнасына барып, сол жердегі музыкалық бағдарламаға түсіп қайттыңыздар. Сонымен қатар, түріктердің Ертұғырыл телехикаясында сіздердің музыкаларыңыз орындалады. Бастапқыда сіздер батысты бағындырып, батысқа дәріптеп бет алған болатынсыздар. Қазір Орталық Азия, яғни түрк тілдес елдерді бағындырудасыздар. Солай ма? Бұл барлығы түгел стратегия. Біздің ең басынан құрған стратегиямыз. Расымен де біз көбінесе жаңағы ең басында
жеті жыл бойы мысалы құрылғаннан бері өзіміздің музыкамызды, қазақтың жаңағы төл мәдениетін осы Америка, Европа жақтарға көбінесе бұрған болатынбыз. Себебі біз сол кездің өзінде талай эксперименттер де жасадық музыкалық түрде. Мысалы, симфониялық оркестрмен де қосылып көрдік. Сол кезде жаңағы заманауи музыкамен де қосып көрдік. Бұның барлығы Америка, Европаға өте қызықты бағыттар. Ал қазіргі таңда біз жағы Ертұран композициясын шығарғаннан кейін расымен де түркі халықтарына көбінесе қазір жинастырып барлығының назарын аудартқымыз келеді. Себебі енді бұл стратегиялық бағытта жүргенімізге бір 5 жылдай уақыт болды. Ол да оң нәтижесін беріп атыр. Алдағы уақытта да стратегиямыз жалғаса береді. Тек қана түркі халықтармен ғана тоқтап қалмаймыз. Бұл әрине басқа да халықтарға таралуы мүмкін. Бәрекелді. Батыстан бастап, түркі елдері енді арғарай Азия солай-солай бүкіл әлем дейсіз ғой. Марсқа дейін ұшып кетеміз. Марсқа дейін. Жақсы.
Тұран тобының алдына қойған мақсаттарының бірі этникалық музыканы негізгі жанрға айналдыру. Сіздер өз мұраттарыңызға жеткен секілдісіздер. Ал қазір топтың мақсаты қандай? Негізі мақсат өте көп. Айтылатындары бар, айтылмайтындары бар. Бірақ біз әу бастағы мақсатымыздан әлі ажыраған жоқпыз. Бұл қазақ жастарының көзқарасын осы қазақтың ұлттық дәстүрлі музыка өнеріне бұру. Яғни тыңдармандар бар, дегенменен мына заманауи қазіргі заманда ұлттық өнерге деген көзқарас сәл кішкене төмендеу, сондықтан да біз өзіміздің шығармашылығымыз, өнеріміз арқылы солардың жастардың бойына рухани құндылықтарды сіңіру. Сонымен қатар енді әрине бұл үлкен жеке концерттеріміз, жаңа айтылып өтті біздің 4-ші күй табағымыз, жаңа форматтағы. Әрине енді шетелдерде концерт беру жоспарлануда. Жеке концерттеріміз мүмкін турне болар ма, бұл мәселе әлі де шешіліп жатыр. Тұран тобының репертуарында негізінде көбінесе, негізінен десе болады, авторлық композициялар. Солардың ішінде ең сәтсіз шыққаны, нашар шыққандар бар ма? Мен өзімнің туындымды желдірме деген шекті домыраға шығарған болатын. Сол жігіттерге ұсыныс жасадым, үшінші күйтабаққа қосайық, осы желдірме деген туындым. Бірақ енді серік одан терең бойлап, соны ойлап, ана желдірмені сал серілікке айналдырып, әр сал серінің өзінің міндетін, атқарушы міндетін бір айқындап алды. Мынау қыл қобызда ойнайды, мынау шаң қобызда ойнайды екен, мынау жетегенде деген сияқты бөліп-бөліп қарастырды. Мен айттым, жай күй қылып шығара салайық. Жоқ, олар деген анау композицияны 5 минут емес, анау 7-8 минут болып кетті да. Ұзарт жүрді. Соңында көңілімізден енді сәтсіз демейміз. Бірақ дегенменде кішкене әлде де өңдеуді қажет етті. Енді болашақта оны шығарамыз, сәтсіз деуге болмайды. Өйткені әрбір туынды ол сол сәттегі біздің көңіл күйіміз, сол сәттегі шабытымыз сондай болды. Сондықтан ондай сәтсіз деп айта алмаймыз енді, бірақ дегенменде алдағы уақытта жұмыс істейміз. Жетілдіруге болады. Иә, жетілдіруге болады. Шығармашылықтарыңызда басты сіздерге баға беретін сыншы деп кімді айтар едіңіздер? Негізі жалпы топқа сын қаншалықты қажет? Негізінен осы бағдарлама барысында айтылып кетті, мақсат айтып кетті. Жаңағы біздің сыншыларымыз, ол біздің жақын жанымызда жүрген достарымыз, біздің ата-аналарымыз, мысалы, туған туысқандарымыз болуы мүмкін. Кейбір сәттерде былай болған. Мысалы, шабыттана отырып, бізде бір шығарма шығады, содан кейін барып, бірден сол шығарманы біреуге тыңдату қажет болады. Себебі бізге бірден білу керек, көрерменнің көзқарасы қандай болады екен. Сол кезде жаңағы есікті аша салысымен кім бірінші кезігеді, соны кіргіземіз жаңағы кабинетке, содан кейін ойнай бастаймыз. Немесе тағы бір кез болған, жаңағы біз импровизация ретінде 3-ші альбомымызды толықтай шығарған болатынбыз. Барлығы түгел импровизация. Отырып бір шығарманы шығардық, содан кейін таңертеңгісін Сергей Лобанов деген звукорежиссеріміз бар, сол келген болатын. Сіз бірінші тыңдап алыңыз, егер сәтсіз болса, ол сізден байқалады қазір. Егер сізге жақсы әсер етсе бұл шығарма, онда біз жазамыз оны деп келіскен болатынбыз. Содан кейін отырғыздық ол кісіні, ойнай бастадық жаңағы шығарманы орындағаннан кейін енді біз айтып отыр ғой, транс сезіміне кіреміз деген сияқты, өзімізге ұнайды анау шығарма. Сонымен ұнағандықтан ойнап бергеннен кейін көзімізді ашқан сәтте Сергейдің көзіне алған жасын көріп, біз осы шығарманың дүниеге дұрыс уақытта қазір келгенін біз түсіндік. Сол сияқты сыни көзқарас бізге өте қажет дүние. Біз өйткені онсыз ешқашанда ешқандай шығарманы сахнаға шығармаймыз. Тарихы терең мәні бар, би төресі сәні бар, атамыздың қаны бар, анамыздың әні бар. Бұл қылдатып білесек, тәуелсіз ұрпақ жыны бар. Жорға білей. Ал кеттік. Шап. Қара жорға болмаса, менің сәнім келеме. Қосыдың көйлек кинесе, қыздың сәнім келеме. Қоссын барлық тебе, қан тарасын дене. Басыңызда шаттанып, қара жорға биіне. Жоқ, қайда.
Тұран тобын тыңдамайтын адам жоқ. 10 жылдан астам уақыт ішінде ол жүздеген концерт өткізіп, мыңдаған тыңдарманның сүйікті тобын айналды. Біреулер үшін ол мақтанарлық жағдай болса, ал тұрандықтар үшін ол өнер жолын әрі қарай жалғастыруға итермелейтін мықты мотивация. Жақындарыңызға қамқор болыңыз, өзіңізді де ұмытпаңыз. Шабыт пен шаттық сыйлайтын Underground бағдарламасында келесі кездескенше сау болыңыздар.